Жерасты өткелі 2010 жылы салынған жалпы аумағы 750 шаршы метр биіктігі, 2,5 метр қаланың басты даңғылында орналасқан өткел тұрғындардың арғы беттен бергі бетке емін-еркін қатынайтын жалғыз жолы еді. Қазір мұнда тереңдігі 1 метрге жететін су жиналған. Бүкіл күл қоқыс пен тұрмыстық қалдықтар да осында қалқып жүр, ал жағымсыз иіс айналаға тарап жатыр. Өткел 12 жыл бұрын 195 миллион теңгеге салынған, содан бері дұрыс жөндеу көрмепті. Былтыр жерасты өткеліндегі кафельдер сынып, плиткалары түсе бастаған. Шамдарда жұмыс істемейді деп шағымданатын тұрғындар. Билік өкілдері оқиғамен таныс. Арнайы техника суды әр 5 сағат сайын сорғылап отыр. Алайда нәтиже жоқ. Су 1 сағаттан кейін қайта жиналады. Бұған себеп Ақтөбеде бірнеше күн бойы толассыз жауған жауын салдарынан жерасты сулары қайта-қайта көтеріліп жатыр дейді жауапты мамандар. На Абылхайырхан бойындағы Абылхайырхан көшесін жерасты өткелі суға толуын көріп отырық. Оның бірде бір себебі жерасты суы шығып кетіп тұр. Бұл өткел 2011 жылы салынған, содан бері 11 жыл болған, 11 жылдан кейін жерасты суы шығып тұр, осы жердің астынан су шығып атыр. Бүгін биыл су көптігіне байланысты жердің астынан, осы өткелдің астынан да шығып тұр. Ол тоқтамастан шығып жатыр. Біз бір ай бойы мына мамыр айы бойы әр 5 сағат сайын күнделікті осы суды тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңға жалғасуда. Шешім бүгінгі таңға бір осы қазір әріптестерімізбен комиссия құрып шешім қабылдаймыз. Қазір жергілікті билік жерасты өткелін уақытша жабу мәселесін қарастырып жатыр, бірақ өткел аумағы әлі қоршалмаған. Жұрт балаларының қауіпсіздігі үшін алаңдаулы. Жанар Датқызы, Юрий Шаповалов, Тәулік.